Примерно в среднем 100 мың жүрдім дейсің ба? Еламан? Свечалар бәрлігі. Бір қалпынша. Бұл машинеге қазір атайгілі KGV свечасын саламыз. Бұда маркировкасы газ бензин. Хайс көлігі 2.7. Тура сол свечаларды қайтадан саламыз. От алдырамыз. Кино деп жүрмеңіздер, міне жаңа свечаны салып атырық. Жап жаңа свеча. Сол KGV. Тағы 100 мың ұрасың ба? Бұйыртса? Сатып жүрем ғой машина. Сатып жүрем ғой дейсің бе? Кім алса да доволен болайын деп тұр ғой бұл машинеге. Ал, от алдыр, бірінші запуск.